Жаңа жылдан бастап газбен жүретін көліктерге арнай белгілер қойу міндеттеледі. Жүргізушілер газ жазушы белгіленген леп белгісімен қара жиегі бар сары түсті шпорш белгіні темір тұлпардың ең көрінетін жеріне жапсыруы қажет. Азаматтардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында мұндай шараларды қолға алып отырмыз, дейді көлік министрлігі. Жаңа ережеге сәйкес енді газбен жүретін көліктердің жабық тұрақтарға кіруіне мүлдем рұқсат етілмейді. Сондықтан жаңа белгі арқылы газбен жүретін автоколлектерді бейне бақылау түсіруге және алыстан тануға мүмкіндік береді екен. Газ баллонмен жабдықталған автоколлектер арнайы белгі тағу керек болады. Осы белгінің міндеті жабық паркингтерге кірген кезде газ баллонмен жабдықталған автомобильдерді бірден анықтау мақсатында қарастырылған болатын. Осы өзгерісті дайындау барысында жаңағы қоғамдық талқылау барысында барлық құзыретті мемлекеттік органдармен келісілген болатын.